Қайырлы күн, достар. Алдыңғы сабақта біз балабақша кезегіне тіркелген болатынбыз. Енді кезегіміз жылжыды ма екен, нешінші орында тұрмыз, соны көру үшін біз қайтадан сайтқа өтейік. Балабақша kz. Қазір жүктеліп жатыр сайт менде. Ашылды. Кезектің нөмірін тексеру деп бірден ашылып шығып тұр. Басамыз. Өзіңіз заявка тастаған и нөмірді жазу қажет болады. Іздеу. 1433 орында тұрмын. Алдыңғы сабақта заявка тастаған кезде 1435 болған. 2 күннің ішінде 2 күнге очередь жылжыған екен. Осылай өз кезектеріңізді бақылап көріп отырсаңыздар болады.